Ең алғашқы не істеу керек? Адам өлді. Ең алғашқы қандай амал жасалу керек? Осыны көп адам біле бермейді. Кейде бізге сұрақ қояды, не істеймін мен? Осылай болып қалды. Адам жаңағы сасқалақтап, қайда барарын, не істерін білмей қалады. Ең маңызды деген мәселелер айтып өтейін. Әрине, қатты жаңағы әбігерге салынбай, аспай саспай сабыр етіп, не істеу керек? Әлгі мәйіттің мүмкін болса көзін жауып, бетін жауып тастау керек бір алжапқышпен. Сосын дереу ең бірінші 103-ке звондауымыз керек. 103-те кім? Дәрігер ғой енді. Сол кісілерге телефон соғылу керек. Себебі олар келіп не істейді? Әлгі адам расында өлді ма, тоқтады ма? Мына мидың жұмыс істеуі, жүректің соғуы, бұның бәрін